Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі 5-ші дәрісіміздің тақырыбы газдардың кинетикалық теориясының негізгі теңдеуі. Бүгінгі сабақта қарастырылатын сұрақтар. Бірінші, газдың кинетикалық теориясының негізгі теңдеуі. Екінші сұрақ, тепе-теңдік күйдегі газ молекулаларының жылулық бейберекет қозғалысының орташа кинетикалық энергиясының өлшеуші температура. Үшінші сұрақ, Больцман үлестірілуі. Төртінші сұрақ, Ферен тәжірибесі. Қысым молекулалардың ыдыс қабырғасына соғылуы нәтижесінде пайда болады. Қабырға мен соқтығысу нәтижесінде молекуланың импульсі өзгереді. Әр молекула қабырғаға сол импульсті береді. Егер X осы қабырғаға перпендикуляр бағытталса, онда бір соқтығысу кезінде берілген импульс 2 mvx-қа тең болады. Мұндағы m молекуланың массасы, v оның x осы бойындағы жылдамдығы. Қысым молекуланың 1 метр квадрат қабырғаға 1 секунд ішінде соқтығысу нәтижесінде берілетін импульсына тең болады. Сондықтан қысым қабырғаға беретіне перпендикуляр молекулалардың екі еселенген импульсының ағыны болып табылады. Px тең n0 каты. Егер біз x, y, z бойынша да қысымды осылай анықтай аламыз. Py, Pz. Яғни Py n0 каты, Pz те n0 катыға тең болады. Енді V орташа, яғни орташа квадраттық жылдамдықтың формуласын түбірасында 3 қаты бөлінген M-ді ескеретін болса, бұл теңдеуді былайша жазуға болады. Яғни орташа квадраттық жылдамдық теңдеуінен қатыны тауып, мына формуладағы орынға қоятын болса, P 2-ден 3 mv квадрат бөлінген 2-ге тең болады. Молекулалардың орташа кинетикалық энергиясы олардың жылдамдықтары арқылы анықталады. Есептеулер жоғарыда айтылғанға ұқсас, орташа кинетикалық энергияның өрнегі мына түрде жазылады. Яғни m0v квадрат бөлінген 2 тең 1 бөлінген n 0-ден шексіздікке дейінгі интеграл m0v квадрат бөлінген 2 fv dv. Ол өз кезегінде өткен сабақта өткендегі Максвелл үлестірілуіне сәйкес 4 бөлінген түбір астында пи, m0 бөлінген 2 катының 2-ден 3 дәрежесі және көбейтілген интеграл 0-ден шексіздікке дейінгі m0v квадрат бөлінген 2 v квадрат n-ның минус m0v квадрат бөлінген 2 кат дәрежесі dv бойыншаға тең болады. Енді бұдан ары қарай өрнекті интегралдайтын болсақ, онда бізде қорытқы теңдеу 2-ден 3 каты. Демек, m0v квадрат бөлінген 2 тең 2-ден 3 каты. Температура тікелей молекулалардың өзінің абсолюттік жылдамдығы арқылы анықталатын және молекулалардың орташа кинетикалық энергиясына пропорционал екенін осы өрнектен көреміз. Ал молекулалардың орташа кинетикалық энергиясының дәл мәнін орташа квадраттық жылдамдығы анықтайды. Осыдан газдың макроскоптық сипатына жататын температураның оның микроскоптық сипаттарымен байланысы тағайындалады. Температура молекулалардың жылулық қозғалысының орташа энергиясымен байланысты. Демек ол газ молекуласының орташа кинетикалық энергиясының өлшеуші болып табылады. Атмосферадағы молекулалардың биіктік бойынша үлестірілуі белгілі заңға бағынады. Тұрақты температурада ауаның қысымының жердің бетінен биіктікке тәуелділігінің түрі былай өрнектеледі. Яғни P тең P0, n-ның минус m0gh бөлінген карта дәрежесі. Немесе массамен
Больцман трахтысын түрлендіретін болсақ, малярлық масса GH бөлінген RT формуласымен өзгертуге де болады. Осы өрнектер барометрлік формула деп аталады. Барометрлік формула ауырлық өрісінде атмосфералық қысымның биіктік бойынша төмендеу заңын тағайындайды. Газдың қысымы бірлік көлемдегі молекулалар санына пропорционал, демек, P-N-ге жақындайды. Онда P-қысымды N-ге алмастырып, молекулалардың сандық тығыздығының биіктік бойынша кему заңын анықтауға болады. Яғни N тең N0, N-ның минус N0GH бөлінген карта дәрежесі, немесе N тең N0, N-ның минус MGH бөлінген RT дәрежесі. Барометрлік формула ауырлық күші өрісінде орналасқан газ үшін тағайындалған. Бұл өрнектің экспонентасындағы N0GH шама молекуланың H биіктіктегі потенциалдық энергиясы. Жалпы жағдайда H биіктікті R деп белгілейміз. Олай болса, өрнектегі потенциалдық энергиясы Фи R M0GR-ге тең болады. Және ол N молекулалар санын анықтайды. 0-ге тең, яғни H тең 0 биіктіктегі бірлік көлемдегі молекулалар санын N0 деп белгілейміз. Газдың қасиеттері ауырлық күшінен басқа өрістерде болса да, оның молекулалары Fiat R потенциалдық энергияға ие. Сондықтан осындай энергияға ие молекулалар саны былай анықталады. N тең N0, N-ның минус Фи R бөлінген КТ дәрежесі. Егер бұл жердегі экспоненцияның дәрежесі, яғни фи R-дің катыға қатынасы 0-ден әлдеқайда бірден әлдеқайда үлкен болса, онда газ төменгі температурада болуы қажет. Яғни тының мәндері күші. Күш өрісінің потенциалдық энергиясы өте жоғары болуы керек. Өрістің күші басым болып, молекулалардың жылулық қозғалысын әлсіретуге тұрсақ. Сондықтан, өрнектің экспонентасындағы фи R бөлінген карты шексіздікке ұмтылады және өте үлкен мәнге ие болады. Ал егер керісінше фиат R бөлінген карты бірден әлдеқайда кіші болатын болса, температура жоғары болады. Яғни күштің өрісі әлсіз. Ал молекулалардың жылулық қозғалысы үдеп, барлық биіктіктер бойынша бөлшектерді біркелкі таратуға тырысады. Молекулалардың энергетикалық деңгейлер бойынша осылай орналасуы нормаль үлестірілу деп аталады. Егер жүйеде термодинамикалық тепе-теңдік орын тапса, онда микробөлшектердің Больцман үлестірілуінен ауытқу байқалады. Мұндай ауытқулар кванттық жүйелерде, яғни оптикалық кванттық генераторларда, лазер мен мазерлерде зерттеледі. Басқаша айтқанда, кванттық жүйеде жоғарғы энергетикалық деңгейлерде микробөлшектердің қоныстанғандығы төменгі деңгейлерге қарағанда жоғары. Демек, N N0-ден артық. Бұл жағдайда Больцман үлестірілуі бойынша температура теріс таңбалы болады. Демек, Т0-ден кіші. Бұны Больцманның үлестірілуін, яғни манағы теңдеуді өрнектің екі жағын логарифм дейтін болса, онда ln n бөлінген n0 Е-нің дәрежесінің өзіне тең болады, яғни минус фиат R бөлінген каты. Осыдан температураны табатын болса, минус фиат R бөлінген К ln N бөлінген N0-ға тең болады. N бөлінген N0-дің қатынасы термодинамикалық тепе-теңдік орнамаған жүйеге N тең N0, N-ның минус M0GH бөлінген каты өрнегі түрінде жазылады.
Оны Больцман заңы, немесе Больцман үлестірілуі деп атайды. Яғни, nr бөлінген n0, тен n-ның минус фиат r бөлінген қатты дәрежесіне. Молекула кинетикалық теорияны тәжірибе жүзінде дәлелдеуде француз физигі Ференнің еңбегі өте зор. Ол 1906 жылы басталған зерттеулер нәтижесінде кинетикалық теорияға қарсы шыққан атомдар мен молекулалардың бар екендігіне көздерін жеткізді. Газдар мен сұйытылған ерітінділердің қасиеттерін зерттеу үшін МКТ-ның заңдарын қолдануды талдай отырып, Ферен молекулалар және броундық бөлшектердің қозғалысын бұл заңдар бірдей дұрыс сипаттайды деген қорытындыға келді. Бұл тәжірибелерде Ферен арнайы дайындалған эмульсияның бөлшектерінің таралуын зерттеуге кірісті. Эмульсия дегеніміз бұл макроскоптық бірыңғай емес жүйе. Ол бір текті ортада, мысалы сұйықта орналасқан бір дененің ұсақ бөлшектерінен құралады. Егер эмульсия бөлшектерінің үлестірілуі газ заңдарына бағынса, онда олардың саны жоғары көтерілген сайын, ауа молекулаларының жердің тарту өрісіндегі үлестірілу заңымен, демек, барометрлік теңдеумен сипатталады деп терең болжады. Ауру күші өрісінде ауаның көлем бірлігіндегі молекулаларының саны жоғары көтерілген сайын кеми береді. Ойлаған тәжірибелерін жүргізу үшін Ферренге арнайы эмульсия дайындау керек болды. Бұл эмульсияны жасау өте қиынға соқты. Өйткені, эмульсияның ұсақ бөлшектері, яғни дәндері, біркелкі газ молекулалары тәріздес болу керек. Ақырында Ферен қажетті эмульсияны гумигуттен және мастикадан жасады. Бұл гумигут деп аталатын қарамай тәріздес зат. Оны кейбір ағаштардың сүтті шырынынан алады. Ал мастика қарамайдың бір түрі. Жерорта теңізі аймағында өсетін мастика ағашының шырыны. Эмульсияны дайындап, Ферен және оның қызметкестері тәжірибе жасауға кіріскен. Беті шынымен тығыздалып жабылатын тереңдігі 0,01 мм жабығы тысқа, немесе кюветаға, бір тамшы эмульсия тамызылады. Эмульсия бөлшектері арнайы микроскоп арқылы қалыңдығы 1 микрометр әртүрлі қабаттарда қаралады. Кюветаны тік, ал микроскопты көлденең орналастырып, эмульсия бөлшектерінің биіктік бойынша таралуын байқайды, яғни бірінші А суреттегідей. Визуалды бақылауларда және фотосуреттерде бөлшектің биіктеген сайын кюветада орналасуы тура дәл ауа молекулаларының ауырлық өрісінде таралуына сәйкес келеді, яғни басыншы суреттегідей. Өз бақылауларынан Ферен дельта икс ығысуды өлшеді және олардың квадраттарының орташа мәндерін есептеді. Осы өлшеулер нәтижесінде дельта икс квадраттың орта мәні 2-ді көбейтілген тау формулаға бағынатыны дәлелденді. Келесі зерттеулер сатысында Ферен эмульсия бөлшектерін бақылау нәтижесінде молекула кинетикалық теорияны қолданып, Авогадро трактысының сандық мәнін есептеді. Қазіргі дәл өлшеулер нәтижесі бойынша тағайындалған бұл санның мәні, яғни n Авогадро 6,02045 көбейтілген оның 23 дәрежесі 1 бөлінген мольға тең. Ал Ферен тәжірибелерінен броундық қозғалыстың себептері анықталып, және молекулалардың нақтылығы дәлелденді. Бүгінгі сабағымыздың бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ: газдың кинетикалық теориясының негізгі теңдеуін жазыңыз. Екінші сұрақ: тепе-теңдік күйдегі газ молекулаларының жылулық бейберекет қозғалысының орташа кинетикалық энергиясы неге тең болады? Үшінші сұрақ: тұрақты температурада ауаның қысымының жердің бетінен биіктікке тәуелділігінің түрі қалай өрнектеледі? Төртінші сұрақ: Больцман үлестірілуінің формуласы қалай жазылады?
Бесінші сұрақ, терен тәжірибесінен не анықталды? Назарларыңызға рахмет.